Қайырлы күн, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Тілдарын облыстық тілдерді оқыту орталығының оқытушысы Сайран Тұрсынбайқызы. Добрый день, уважаемые зрители! Вместе с вами преподаватель областного центра обучения языкам Тілдарын Сайран Тұрсынбайқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кинотеатрда. Тема нашего сегодняшнего урока – кинотеатре. Жаңа сөздермен танысамыз. Познакомимся с новыми словами. Көркем фильм – художественный фильм. Көркем фильм – художественный фильм. Керемет фильм – замечательный фильм. Керемет фильм – замечательный фильм. Қиял ғажайып – фантастический. Қиял ғажайып – фантастический. Шытырман оқиғалы – приключенческий. Шытырман оқиғалы – приключенческий. Көрермен – зритель. Көрермен – зритель. Тұрақты көрермендер – постоянные зрители. Тұрақты көрермендер – постоянные зрители. Басты рөл – главная роль. Басты рөл – главная роль. Картинаның басты рөлінде – главных ролях картины. Картинаның басты рөлінде – главных ролях картины. Көрнекті актер және режиссер – ведущий актер и режиссер. Көрнекті актер және режиссер – ведущий актер и режиссер. Күндізгі сеанстар – дневные сеансы. Күндізгі сеанстар – дневные сеансы. Кешкі сеанстар – вечерние сеансы. Кешкі сеанстар – вечерние сеансы. Балалар сеансы – детский сеанс. Балалар сеансы – детский сеанс. Кино өндірісі – кинопромышленность. Кино өндірісі – кинопромышленность. Кино суреттеме – кинозарисовка. Кино суреттеме – кинозарисовка. Кино дерек – кинохроника. Кино дерек – кинохроника. Отандық кино өнері – отечественная кинематография. Отандық кино өнері – отечественная кинематография. Үздік актерлар – лучшие актеры. Үздік актерлар – лучшие актеры. Дыбыс – звук. Дыбыс – звук. Дыбыс жүйесі – звуковая система. Дыбыс жүйесі – звуковая система. Енді осы тақырыпқа байланысты сұхбатты тыңдаңыздар. Теперь прослушайте, пожалуйста, диалог к новой теме. Сәлем, Алена! Бүгін киноға барсақ, қалай қарайсың? Привет, Алена! Как ты относишься к тому, что сходить сегодня в кино? Сәлем, Сергей! Өте жақсы ой екен. Киноға бармағалы көп уақыт болды. Қай кинотеатрға барамыз? Привет, Сергей! Прекрасная идея. Давно не ходила в кино. А в какой кинотеатр пойдем? Менің жеке өзіме Арман кинотеатры ұнайды. Ол жер үнемі таза, сеанстар уақытында басталады. Жақында жаңа дыбыс жүйесін орнатты. Лично мне очень нравится кинотеатр «Арман». Там всегда очень чисто, сеансы начинаются вовремя. Недавно установили новую звуковую систему. Керемет! Қандай фильмге барамыз? Замечательно! На какой фильм пойдем? Бүгін бірнеше фильмдер көрсетіледі. Саған қандай жанр ұнайды? Комедия, қиял ғажайып, тарихи, шытырман оқиғалы. Сегодня показывает несколько фильмов. Какие жанры тебе нравятся? Комедия, фантастика, исторические, приключенческие. Маған комедиялық фильмдер ұнайды. Мне нравятся комедийные фильмы. Өте жақсы. Онда бүгін кешке сеансқа билет аламын. Кездескенше. Отлично. Тогда сегодня возьму билеты на вечерний сеанс. До встречи. Осымен кезекті сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше. На этом очередной урок закончен. До следующей встречи.